Қайырлы кеш, эфирде жаңалықтар. Студияда Мейрамбек Серікұлы, сурда аудармашы Әсем Жомартқызы. Алдағы уақытта көретіндеріміз. Қазақстан Республикасы парламентінің депутаттары өңірлерді аралап жүр. Көкшетауға мәжіліс депутаты Жексенбай Дүйсенов келді. Бұл жайында алдағы бейне материалдан тамашалай аласыз. Астананың 20 жылдық мерейтойына орай ел жүрегі Астана атты республикалық патриоттық әндер байқауының бірінші кезеңі өтті. Бұл туралы мен Айгерім Бекмағамбетова бірер минуттан соң баяндап беремін. Көкшетау техникалық институтында жас құтқарушылар сайысы өтуде. Толығырақ мен Ауғанбек Манарбекұлы жалғастырамын. Қазақтың күйлері мен халық әндері Вьетнам радиосының әуе толқынында әуелейтін болды. Ал Қазақ радиосы арқылы мәлімде беймәлім Вьетнам елінің әуендерін тыңдайтын боламыз. Бұндай келісім Азия мен Еуропаның білікті медиа менеджерлерінің қатысуымен өтіп жатқан Азияның медиа диалогы форумы аясындағы жасалды. Қазақ радиолар директоры Мәди Манатбек пен вьетнамдық музыкалық арнаның өкілі алдағы уақытта бірлесе атқаратын өзара тиімді жобаларды талқылап, екі жақты ынтымақтастық меморандумына қол қоюға келісті. Сонымен қатар тараптар мәдениет пен туризмді дамытуға бағытталған тың жобаларды әзірлеуге уағдаласты. Айта кетейік, Вьетнам радиосы Қазақ радиолары серіктестігі секілді әлеуметтік және қоғамдық бағытта жұмыс істейді. Вьетнамның тарапын біздің ұлттық музыкамыз және классикалық музыкамыз қызықтырады екен. Және біздің туризм туралы бағдарламаларымыз оларға қызық екен. Және бізге де Вьетнамның туризмі туралы бағдарламалары керек. Өйткені Вьетнам Қазақстан үшін әлі ашылмаған мемлекет. Осы тараптан бір-біріміздің жаңағы туризмімізді, мәдениетімізді дәріптейтін бағдарламаларымызды бір-бірімізге ұсынатын болдық. Бұл құжат екі елдің мемлекеттік радиолар арасындағы байыпты байланыстың берік іргетасы болып қаланатынына сенімдіміз. Екі жақты келісім болашақта мәдениет пен туризмнің дамуына өзіндік септігін тигізеді деп ойлаймыз. Кездесуге шақырғандарыңызға рахмет. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы қалың жұртшылық тарапынан кең қолдауға ие болып отыр. Әсіресе мақала негізінде құрылған туған жер бағдарламасы ұлт көшбасшысы өз сөзінде туған жеріне еңбегі сіңген жандарды қолдап, құрметтеудің түрлі жолдарын табу керек деп айтқан болатын. Осы орайда Бурабай ауданына қарасты Абылай хан ауылында аталмыш бағдарламаға орай іс-шара болып өтті. Елбасы өз мақаласында таяу жылдарда атқарылу тиіс міндеттерді айқындап саралап берді. Мәселен, туған жер бағдарламасына ерекше ден қойылып отыр. Ұлт көшбасшысы өз мақаласында туған жерге оның мәдениеті мен салт-дәстүрлеріне айрықша іңкәрлікпен атсалысу шынайы патриотизмнің маңызды көріністерінің бірі деп тілге тиек еткен болатын. Аталмыш бағдарлама негізінде ұйымдастырылған шара Бурабай ауданына қарасты Абылай хан ауылында өтті. Жасыл жайлауда ұлттық ойын, қымыз қымыран, киіз үй рухани жаңғырудың дәйегіне айналды. Бүгінгі күні біздің Абылай хан селолық округінде үлкен іс-шара өтіп жатыр. Бұл еліміздің президенті Назарбаевтың рухани жаңғыру бағытында істеліп жатқан іс-шара. 1975 жылы орта мектеп болып ашылды. Сол орта мектеп болып ашылғанда мектебімізге Қайыргелді Қабдошевич деген керемет спортсмен келіп, мектебімізде балалар спорт мектебін ашқан. Ер есімі ел есінде. Ардагер ұстаздарды ұлықтап, рухына құран бағыштауға келгендердің қарасы көп. Тіпті туған жеріне тағзым етуге Украина мемлекетінен келгендер де бар. Туған жердің қадірін шетте білерсің деген ұғымның өзі осы болса керек. Қайта жаңғыру бағдарламасы бойынша сондай бір іс-шара өткізгім келеді деп елге келіп, ақылдасқаннан кейін ел болып, үлкендер болып, енді құр турнир өткізіп қана қоймайық, ол кісілерге арнап ас берейік, құран бағыштатайық. Елбасы мақаласының мәні мен маңыздылығын әсіресе ауылдағы жұртшылық жүрек түкпірімен түсінеді. Біз оған іссапар барысында көз жеткіздік. Мақсат Болатұлы, Марат Ахметжанов, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат. Заманауи білім беру жағдайында оқытушылар да бәсекеге қабілетті болу керек. Ол оқытудың жаңа инновациялық әдістері мен тәсілдерін қолдана алу деген сөз. Елбасының жолдауында да бұл бағытқа ерекше көңіл бөлінген. Білім беру саласы Қазақстанның ғана емес, бүкіл әлемнің еңбек нарығының талаптарына сай болу керек. Бүгінде аймақтың оқу орындары еңбек нарығында бәсекеге қабілетті болуға ұмтылуда. Сондықтан оқытушылық құрамға көбінесе академиктерді, ғылым кандидаттары мен докторларын тартуға аса мән берілуде. Қазіргі уақытта білім беру үш тілде жүргізіледі. Бұл бүгінгі заманның талабы.
В академии ведется... Біздің академияда бакалавр бойынша 9 мамандыққа және экономика мамандығы бойынша магистратурада білім алуға болады. Жыл сайын біздің түлектеріміз бос орындар жәрмеңкесіне қатысады. Сонда мемлекеттік мекемелер екінші деңгейлі банктер сияқты қаржы институттары біздің академияға да өтінімдер жібереді. Себебі гуманитарлық техникалық академиясы экономикалық және IT саладағы мамандарды дайындайтын оқу орны. Елбасы өзінің жолдауында IT технологиялар экономикалық өсудің серпінді негізі екендігін атап өтті. Сондықтан да ел үкіметі цифрлы Қазақстан бағдарламасын жүзеге асыруды қолға алды. Осы орайда білім берудің сапасын арттыру үшін салаға заманауи технологиялар енгізілмек. Жыл сайынғы жолдауында еліміздің экономикасын көтеру және де экономикасын әлеуметтік саласын көтеруге бағытталған елбасының жыл сайынғы жолдауында әрине экономика ғана емес, сонымен қатар барлық саланы қамтиды. Соның ішінде білім саласы да жастарды қолдау білім саясаты қарастырылған. Білім беру саласын жаңа өзгерістер күтіп тұр. Ел президенті бұл бағытта жастардың бәсекеге қабілетті болуына аса мән беруде. Сондықтан да ел жастары мемлекет басшысы қойған мақсат міндеттерді толықтай қолдайды. Нұргүл Нұрбайқызы, Сания Дұрысова, Василий Бережников, Шоқан Тәукеев, Көкше ақпарат. Мемлекет басшысының халықтың әл-ауқатын жақсартуға бағытталған 5 бастамасы ел үшін маңызды әрі өзекті салаларға жаңа серпін берді. Соның ішінде тұрғындардың баспанамен қамтамасыз етілуіне септігін берер 7-20-25 бағдарламасы. Осы бағытта Ақмола облысында да ауқымды шаралар атқарылып жатыр. Елбасының 5 әлеуметтік бастамасының әрқайсысы халық үшін үлкен игіліктің бастауы. Әсіресе тұрғындарды баспанамен қамтамасыз ету қоғамда өзекті мәселеге айналып отыр. Осыған орай 7-20-25 ипотекалық бағдарламасы таяуда күшіне енген болатын. Енді бағдарламаға еңбек немесе кәсіпкерлік қызметтен алатын табысы бар. Сондай-ақ меншік құқығында тұрғын үй жоқ кез келген азамат қатыса алады. Осы бағытта тұрғын үй құрылыс жинақ банкі Ақмола облыстық филиалы түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Біздің филиал бүгінгі таңда 7-20-25 бағдарламасы бойынша біздің салымшыларға мәлімет беріп атыр. Бүгінгі күнде қандай бағыттар бар екен. 7-20-25 бағдарламасы бүгінгі таңда бірінші берілген адам бар. Ол басқа банк арқылы берілді. 7-20-25 бағдарламасы бойынша бірнеше оператор қатысады. Бес бастама негізінде қолға алынған бағдарламаға Центр кредит банк арқылы ұялуға бір ұсыныс келіп түскен. Мамандардың сөзінше жеке тұлғалар тарапынан ұсыныстар біртіндеп түсіп жатыр дейді. Енді келер аптада облыстық филиал бағдарлама негізінде тұрғындарды қабылдайтын болады. Запуск программы 7-20-25 это своевременное и важное решение. Елбасының 7-20-25 бағдарламасы дер кезінде қолға алынған жоба. 7-20-25 бағдарламасына тұрақты табысы бар Қазақстан Республикасының кез келген азаматы қатыса алады. Тұрғын үйдің бағасы ірі қалаларда 25 миллион, ал қалған қалаларда 15 миллион теңгені құрауы тиіс. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі елбасының бағдарламасын әрдайым қолдайды. Дәл қазір лицензияны рәсімдеп жатырмыз. Қазіргі таңда осы бағдарлама бойынша облыстық филиалда 39 мың салымшы бар. Елбасы өз бастамасында жастардың келешегіне алаңдайтындығын да жеткізді. Олардың әлеуметтік дамуына баспанамен, жатақханамен, лайықты еңбекақымен, қолжетімді кәсіпкерлікпен, тұрғындардың инфрақұрылымдық газбен қамтылуына ерекше көңіл аударып отырғаны ақмолықтарды ерекше қуантуда. Елбасы оны іске асыру үшін ел экономикасының жағдайы жететінде тілге тиек еткен болатын. Мақсат Болатұлы, Дархан Сағын, Көкше ақпарат. Қазақстан Республикасы парламентінің депутаттары өңірлерді аралап жүр. Көкшетауға мәжіліс депутаты Жексенбай Дүйсебаев келді. Ол Нұр Отан партиясы Ақмола облыстық филиалында азаматтарды жеке сұрақтары бойынша қабылдады. Еркен Әбішев Көкшетауда тұрғын үй құрылыс жинақ банк арқылы пәтер алған. Баспананың техникалық құжатын бюджет қаржысына дайындау қажет. Ал мамандар Еркеннен осы шығынды өзі өтеу керектігін айтқан. Сондықтан ол ақиқат іздеп келіпті. Ақшаны келесі техпаспорт дайындап айтын. Заң бойынша мен істеуім керек пе әлде үкімет істеу керек пе? Ол жауап маған ешкім айтпады. Сосын осы жауап бойынша мен мәжіліс депутатына арыздандым. Депутат арқылы бүкіл шешімді дұрыс алдым. Енді осының дайындалу, техпаспортты дайындалуын күтемін. Бұл адамдарды өте дұрыс
мемлекеттік мекеменің бұндай жолға адамды өте қинап жеткізу өте заңды мемлекетте тұрғанда өте қате деп есептеймін. Екінші топтағы мүгедек Андрей Кошкинді де баспана жайы алаңдатады. Оған 1999 жылы жатақханадан уақытша бір бөлме беріліпті. Алайда бір жылдан соң басқа баспана береміз деген желеумен сол бөлмеден де айырылады. Сол уақыттан бері Андрей пәтер жалдауға мәжбүр. Бұл жағдай тексерілетін болды. Нәтиже болмаса оған кезекке қайта тұрудан басқа амал жоқ. Ал Иван Анискин зейнетақысының дұрыс төленгенін қалайды. Мамандар оған базалық зейнетақыны төлеудің жаңа ережелерін түсіндіріп берді. Арман Анешев пен Сергей Иванов оқушылармен бірлесіп Қазақстанның киелі жерлерін аралауға қаржы іздестірген. Бұл сұрақ жергілікті деңгейде шешіліпті. Сондықтан бүгін алғыс айтуға келген. Біз мынау қазір Құдай қаласа орталық Қазақстанға барамыз. Жезді Қарсақпай қаласына, Қаныш Сәтпаев жұмыс істеген жеріне, содан кейін Сарысу бойы мен ежелгі қазақтардың оңтүстікке солтүстікке көшетін бағытымен жүріп зерттеп мынау киелі жерлерге барып, сакральный география дейді ғой орысша. Содан кейін мына Отырар, Сығанақ, Сауран қалаларын зерттеп, содан кейін Түркістанға барып, жаңа Құран бағышта біздің Абылай хан, Бөгенбай батыр біздің жерлестерімізге, сол ары қарай Жетісуға барып, Тамғалы тас, ары қарай Талдықорған, Семей, содан кейін ол біздің Абайдың жеріне барып, Қарауыл ауылына барып, зерттеу жұмысын жасап келеді. Сонда біздің негізі жеті бағыт бар, жеті облыс бойынша. Біз енді кездескенде тоқетерін айтамыз. Тоқетерін айтқанда тікелей жауап береміз жаңағы көзіміз жеткен жағдайға. Ал енді көзіміз жетпей осы жергілікті орында мысалға шешілетін мәселе болатын болса, осы жергілікті органның өзіне, мынау атқарушы органға, не болмаса біздің Нұр Отан партиясына деңгейінде қалдырамыз. Ал егер де тіпті одан да күрделі жағдайлар болып отырса, мысалы мынау республикалық деңгейде шешілетін дүниелер болып отырса, онда оны біз өзіміз бақылауға алып, әрмен қарай министрлік ведомстволармен, үкіметпен жұмыс жасаймыз. Барлық сұрақтар партияның және мәжіліс депутаты Жексенбай Дүйсебаевтың бақылауында болмақ. Ермек Елберген, Василий Вережников, Көкше ақпарат. 2017 жылы су тасқынынан зардап шеккен Атбасар қаласы тұрғындарына жаңа пәтерлердің кілті табысталды. Жабай өзенінің арнасы тазартылып, қауіпсіздік шаралар жүзеге асырылды. Алайда мамандар су басу қаупі бар аумақта тұрып жатқан азаматтарды алдағы уақытта апатты жағдайдан сақтандыру шараларының маңызын ескертеді. Өңір басшылығы мәселенің шешім ретінде жаңа шағын аудан құрылысын қолға алуды ойластырылған. Атбасардағы су тасқынынан зардап шеккен отбасылар жаңа жайлы пәтерлерге қоныстанды. Өзен арнасына қосымша су жолдары ашылып, жағалау бекітілді. Алайда су басу қаупі бар аумақта әлі де 582 тұрғын үй бар. Олар қызыл судан айтарлықтай жапа шекпеген. Дегенмен жергілікті билік қауіпсіздік шараларының ең кейіндісі азаматтарды толықтай көшіру болмақ деген пікірде. Помимо того, что мы переселим, еще 500... Бүгінде көшіріліп, жаңа үйлерге қоныстандырылған тұрғындардан бөлек, тағы да 528 үй су басу қаупі бар аумақта орналасқан. Апат айтып келмейтінін бәріміз білеміз. Атбасардағы су басу 2004, 2005, 2007 жылдарда орын алған болатын. Ал 2014, 2017 жылдары су көлемі едәуір артты. Азаматтардың бас тарту себебі өз баспанасының өзен жағалауынан алыс орналасуы мен өткен жылдардағы су тасқынынан айтарлықтай жапа шекпеуіне негізделеді. Дегенмен абзалы мүлдем қауіпсіз аумаққа қоныстану дейді мамандар. Жаңа шағын аудан қажетті инженерлік желілер, жол, мектеп, балабақшалармен толық қамтылады. Обошли 528 домов. 528 үйдің барлығына барып тұрғындармен сұхбаттастық. Нәтижесінде қауіпті аймақтағы үй иелерінің 75% жаңа шағын ауданға қоныстануға келісіп отыр. 10% тұрғындар ескі үй жайын қимай отыр. Қалғандары екі ойлы. Адамдардың қауіпсіздігі басты назарда болуы тиіс. Сондықтан осы бағыттағы жұмысты жалғастыра береміз. Ал бұрынғы өзен жағалауында Ілияс Есенберлин атындағы саябақ салу жоспарланған. Осылайша тұрғындар жаңа шағын ауданға қоныстанып, қала көркейе түспек. Бастысы бұл қадам атбасарлықтардың толықтай қауіпсіздігіне бағытталып отыр. Оғынбек Манарбекұлы, Марат Ахметжанов, Шоқан Таукеев, Көкше ақпарат. Әр үйге жеңіл су. Нарықта осындай ұстанымы бар. Көкшетау минералды сулары кәсіпорны Тұран жеңіл су деп аталатын жаңа өндірістік жобаны іске қосты. Күнделікті тұтынуға арналған өнімдер Тұран суының жаңа түріне ретінде нарықта шығарылмақ. Кәсіпорын жеңіл судың өндірісіне Қазақстан ғылым қорының грантын жеңіп алған. Осы орайда олар бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері үшін пресс-тур ұйымдастырып, кәсіпорындағы жаңалықтармен таныстырды.
Кәсіпорын тұран жеңісуын осылай салтанатты түрде іске қосты. Өндірістің алғашқы күнінде 220 мыңнан астан бөтелкеге жеңіл су құйылды. Алда уақытта кәсіпорын бұл көрсеткішті 600 мыңға дейін жеткізуді көздеп отыр. Жалпы жеңіл су дегеніміз не? Ол судың құрамында дейтрейдің, яғни сутегінің ауыр изотопының мөлшері аз екендігін білдіретін ұғым. Жеңіл су адам ағзасына сауықтыру әсерін тигізіп, жасын ұзарта алатын қасиеттерге ие. Сонымен қатар кейбір ауруларға ем екендігі дәлелденген. Біз жеңіл судың алғашқы бөліктерін бүгін шығарып отырмыз. Бұл біз үшін маңызды кезең. Кәсіпорын бірнеше жылдан бері кен орнынан алынған жеңіл судың қасиеттерін ғылыми түрде зерттеп өндіріске қосты. Әрине, қолдау берілді. Алдағы уақытта өндіріс қарқынын ұлғайта бермекпіз. Ол үшін барлық мүмкіндіктеріміз бар. Тұран жеңіл суын іске қосу үшін кәсіпорынның ғалымдары жер астынан алынған судың табиғилығын, емдік қасиеттерін ғылыми түрде дәлелдеп, Қазақстан Республикасы ғылым қорының грантын жеңіп алды. Сөйтіп, өндірісті іске қосу үшін қаржылай қолдауға ие болды. Тұран жеңіл суы Құскөл жерасты кен орнынан алынады. Ол 2011 жылы табылғанымен ғылыми зерттеулер жүргізіліп, биыл ғана өндіріске қосылды. Біз дәл қазір табиғи су алынатын жерасты кен орнында тұрмыз. Жеңіл су бұл жерден бірнеше метр тереңдіктен алынып отыр. Одан әрі бірнеше кезеңді қамтитын тазартудан өтеді. Емдік қасиеттері дәлелденген. Ғылым қорын қолдау зерттеушілердің жобаларын нарыққа шығуға ықпал етеді. Сондықтан оның грантын алу үшін ғылыми жаңалық әлеуметтік маңызды және өмір сапасын жақсартатын жобаларға беріледі. Тұран жеңіл суы сондай үдеден шыққандықтан оны іске қосу үшін қаржылай қолдау көрсетілді. Көкшетау минералды сулары кәсіпорны тәуелсіздіктің құрдасы. Минералды суларды дайындайтын бірегей кәсіпорын. Өнімдері халықаралық дәрежеде мойындалған. Өнім көлемі жыл санап артып, нарықта кең көлемде сұранысқа ие болуда. Мәселен, өткен жылдан бері кәсіпорын 15 миллионнан астам бөтелкеге су құйған. Нұргүл Нұрбайқызы, Марат Ахмеджанов, Абай Төлеген, Көкше ақпарат. Мемлекеттік қызмет заңнамасын бұзудың алдын алу, қызметтік тәртіпті сақтау нормалары, еңбек кодексінің орындалуын қадағалау бір қарағанда көзге көріне бермейтін, алайда аса маңызды. Бұл жұмыстарды еңбек инспекциясының қызметкерлері атқарады. Келесі бейнематериал солардың бірін арналмақ. Есенбек Баймусенов 20 жылын еңбек инспекциясын арнаған. Өндірістен хабары бар ол еңбек кодексін және техникалық қауіпсіздік ережелерін сақтаудың қаншалықты маңызды екендігін жақсы біледі. Тәжірибелі маман жас әріптестеріне де білген түйенін үйретіп, әр іске жауапкершілікпен қарауға шақырады. 1998 году наше предприятие 1998 жылы мен жұмыс істеген Қазақ алтын комбинаты өз жұмысын тоқтатты. Облыстық еңбек тау өнеркәсіп инспекциясынан жұмыс іздеуге мәжбүр болдым. Сөйтіп еңбек инспекциясына жұмысқа орналасып, сол сәттен бастап мемлекеттік қызметтемін. Қазір бұл мамандықтың мәртебесі артты. Біз жеке басқарма болдық. Біз өндіріс орындарынан еңбек кодексін талап етеміз. Қауіпсіздік шараларын қаншалықты сақтайтындарын бақылаймыз. Шахтада жұмыс істеп жүріп, мен мемлекетке пайда келгенімді түсіндім. Қазір де еңбек етушілердің құқығын қорғау арқылы игі іс атқарудамын. Есенбек Баймусенов әріптестерімен жиі кездесіп, оларға ақыл кеңесін айтады, тәжірибесімен бөліседі. Оның міндеті мемлекеттік қызметкерлерге мемлекеттік қызмет заңнамасы мен әдеп кодексіне қатысты мәселелерге көмек беру. Әріптестері өз кезегінде жетекшілерінің өте жауапты, қағидаға берік екендігін айтады. Зам руководителя у нас Дүйсенбек Сәлменович, он такой всегда помогает, отзывчивый. Дүйсенбек Сәлменұлы елгезек адам. Бізге әрдайым қолышын беріп, қателік жасасақ түзеп отырады. Барлығына оң көзқараспен қарайды. Бұған дейін өндіріс орындарында еңбек етіп, оның тынысымен жақсы таныс болғандықтан Дүйсенбек Сәлменұлы өз ісінің білгір маманы. Еңбек инспекциясы басқармасы қызметінің ауқымы кең. Ол еңбекке қабілетті адамдар тобының барлығын қамтиды. Айтулы саланың қызметкерлері өз кәсібін адал әрі абыроймен атқарады. Ал Дүйсенбек Баймусенов одан әрі де мемлекет игілігіне қызмет етіп, әріптестеріне қолдау білдірмек. Айгүл Мырзағалиқызы, Юрий Берденко, Марат Ахметжанов, Көкше ақпарат. Облыс орталығында республикалық патриоттық әндер байқауының бірінші кезеңі өтті. Оған еліміздің орталық аймақтарынан келген көліктегі ішкі істер департаментінің қызметкерлері қатысты. Астана, Қостанай, Петропавл, Қарағанды, Көкшетау станцияларындағы ішкі істер желілік бөлімінен келген қызметкерлер байқауға өздерінің балаларымен бірге қатысқан. Аталмыш шара Астананың 20 жылдығына орай ұйымдастырылып отыр.
Ел жүрегі Астана республикалық патриоттық әндер байқауының бірінші кезеңі Көкшетау қаласында өтті. Жарыста республиканың орталық аймағындағы 6 қаладан келген қатысушылар 3 номинация бойынша өзара бақ сынасты. Қатысушылардың барлығы көліктегі ішкі істер департаментінің қызметкерлері. Бұған дейін осындай іріктеу республиканың оңтүстік, батыс, шығыс аймақтарында өткен болатын. Астананың 20 жылдық мерекелеуіне байланысты жаңа бақыттық балалық шақты қорғау жобаны іске асыру саласында және ел жүрегі Астана атты республикалық патриоттық ән байқау конкурсы өткізілуде. Соған қазіргі таңда 6 жерлерді бөлімдерін жинап отырып, осы орталық Қазақстан орналасқан. Тек қана жұмыс бабында емес, және басқа да салада өз-өздерін жан-жақты екенін көрсетіп. Отбасылық байқауға көліктегі ішкі істер департаментінің қызметкерлері өздерінің балаларымен қатысты. Әр отбасы ересектер вокалы, балалар вокалы және белгілі бір аспаптың сүйемелдеуімен ән айту номинациялары бойынша өнер көрсетті. Байқауда ұлттық рухтағы қазақ және шетел композиторларының патриоттық әндері орындалды. Петропавл қаласынан келіп отырмын. Менің Қазақстаным әнін орындадым. Менің ойымша патриоттық рухты оятуға бағытталған осындай шаралардың маңызы ерекше. Әсіресе, осы салатан еңбек етіп жүрген жастарға да үлкен тәрбие. Бүгін біз күнделікті қызметіміз арқылы емес, ән музыка арқылы отан сүйгіштік сезімін халыққа жеткізіп отырмыз. Ересектер арасындағы вокал номинациясы бойынша қарағандылық Азамат Бекжанов, балалар арасындағы вокал бойынша көкшетаулық Дария Сапарова, халықтық аспаптың сүйемелдеуімен ән айту номинациясында астаналық Аян Ужекенов жеңімпаз атанды. Жүлдегерлердің барлығы қыркүйек айында өтетін республикалық байқауға жолдама алды. Әйгерім Бекмағамбетова, Бауыржан Смағұлов, Шоқан Таукеев, Көкше, ақпарат. Көкшетау техникалық институтында республиканың барлық өңірлерінен жас құтқарушылар жиналды. 16 жасқа дейінгі балалар мен жасөспірімдер өрт сөндіру, құтқару спорты бойынша бақ сынады. Жас жеткіншектерге Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің халықаралық істер қорғаныс және қауіпсіздік комитетінің мүшесі Ерсұлтан Бектұрғанов жеңіс тілеп, көкшетаулық құтқарушылардың қызметімен танысты. Өрт сөндіру құтқару спорты биыл бірінші рет Көкшетау техникалық институтының қабырғасында өткізіліп отыр. Бұл оқу орнының таңдап алыну бекер емес. Еліміздегі өрт сөндірушілер мен құтқарушыларды әзірлейтін бірегей институт бұл өрендердің арманындағы оқу ордасы. Темірдей тәртіпке бағынып, өзгенің өміріне араша түсуді. Құтқарушы атануды армандаған жас өрендерге Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты, халықаралық істер қорғаныс және қауіпсіздік комитетінің мүшесі Ерсұлтан Бектұрғанов ақ жол тіледі. Сіздерді бүгінгі республика дәрежесінде өтіп жатқан осындай үлкен мерекеменен, жарыспенен, жас құтқарушылардың осындай кездесуіменен біздің мәжілістің халықаралық қатынас, қорғаныс және қауіпсіздік комитетінің атынан шын жүректен құттықтаймын. Қазақстанның жастары, Қазақстанның азаматтары, бүгінгі осы ашық аспанда күн жарқырап тұрған Көкше өңірінде Қазақстанның осындай бір үлкен деңгейінде, жарыс деңгейінде өздеріңізді көрсетіп, ең жоғарғы дәрежедегі бағаларды аласыздар деп мен ойлаймын. Болашақ маман тәрбиелеуде ерен еңбегімен көзге түскен оқытушылар құрамы өрт сөндіру құтқару спортына 60 жыл мерейтойлық медалімен марапатталды. Бұл спорт жас буынға ерлік пен ептілікті дәріптейді. Салауатты өмір салтына баулып, құтқарушы қызметіне қызығушылығын оятады. Біз Атырау облысынан келіп отырмыз. Бұл жасқа дайындауға көп күнде өтті. Көп апта өтті. Болашақта мен осы Көкшетау техника институтына түсуді армандаймын. Республиканың барлық өңірлерінен жиылған өрендер 3 күн бойы бақ сынайды. Сайыс қатысушылары балалар мен жасөспірімдер. Олар осы уақыт аралығында армандаған оқу орнының тыныс тіршілігімен танысады. Институт оқытушылары да бұл жеткіншектер бірер жылда осы оқу орнының курсанттары атанарына сенімді. Ауғанбек Манарбекұлы, Павел Соловьев, Алмас Садуақасов, Көкше, ақпарат.
Елікті парк демалыс базасының аумағында Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген байкерлер мен әр жанрдағы әндерге әуестенетін жандардың арасында Red Freedom Fest 2018 атты веложарыс өтті. Іс-шара бағдарламасында Қазақстанның барлық өңірлерінен келген музыкалық топтар, мотокросс, фрестер және тағы басқалар болды. Red Freedom Fest 2018. Бұл мотоциклдер және олардың жанкүйерлері. Танымал рок артистер мен олардың көрермендері. Достармен танысу, қарым-қатынас, қозғалыс, эмоциялар. Цель этого мероприятия, будем говорить... Іс-шараның мақсаты халықтар достығын біріктіру. Бересме жағдайда қарым-қатынас жасау мүмкіндігі. Іс-шара жыл сайын өткізіледі. Біз осы қол жеткізген жетістікпен тоқтап қалмаймыз. Алла жаса алда 10 жылдық, одан әрі 20 жылдықты да атап өтуге жетейік. Қозғалтқыштың шоулы және болаттың жарқырауы. Бұл кез келген байкердің мақтанышы. Мұнда әртүрлі мотоцикл үлгерімінің көрмелер ұйымдастырылды. Шағын моторлерден бастап, бірегей авторлық дизайнға дейін қойылған. Шараны елікті фарк демалыс базасының қызметкерлерінен басқа Royal Frontiers Moto клубы да ұйымдастыруға мұрындық болған айта кету керек. Клуб организовался в прошлом году. Клубты өткен жылы аштық. Биылғы жылы өзінің алғашқы туған күнін атап өтті. Клуб Астана және Көкшетау қалаларында ұйымдастырылды. Осы іс-шараның басты мақсаты республикадағы мототуризмді дамыту. Мен жақын және алыс шетелдерден қонақтарды тартқым келеді. Бұл жолғы шара қазірдің өзінде біздің еліміздің аумағында ғана емес. Сонымен қатар алыс жақындағы шетелдерге де аты мәшһүр. Ұйымдастырушылардың айтуынша, рок-шоу әуесқойларының өнерін тамашалауға Ресейден, Беларусьтан және Еуропадан қонақтар арнайы келген. Көрермендер іс-шараның ұйымдастырылуын жоғары деңгейде деп бағалады. Я нахожусь уже здесь второй день. Менің осы сайысты тамашалап жүргеніме 2 күн болды. Мотоциклистердің өнері қатты ұнады. Мұндай шаралар кез келген адамдардың жүрегін жаулап алары сөзсіз. Ұйымдастырылуы керемет. Royal Freedom Fest 2018 аясында қазақстандық музыкалық топтар, соның ішінде көкшетаулық жерайт, Астана қаласының курс доллары, Қарағандыдан Салерика және Атбасардан Периферия сияқты топтар өз өнерін көрсетті. Сонымен қатар көрермендерде түрлі байқаулар мен лотерияларға қатысуға мүмкіндік алды. Бас жүлдеге мотоцикл қойылды. Байболат Ерханат, Иван Дувейко, Бауыржан Сумағұлов, Марат Ахметжанов, Өміржан Көпей, Көкше Ақпарат. Арнамызға келіп түскен жаңалықтар легі әзірге осында. Эфирде жағымды жаңалықтармен жолыққанша аман сау болыңыздар.